Армысыздар, ТДК 42 арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов, алдымен аңдатпа. Қазақстанда самокаттардың жылдамдығы бақылауға алынады. Батыс Қазақстан облысында азық-түлік бағасын тұрақтандыру мақсатында кешенді іс-шаралар жалғасуда. Оралдағы Зашаған кентінде қоқыс полигоны өртеніп жатыр. Электросамокаттарды жалға беретін компаниялар жолда және тротуарда жүретін бұл көліктің тиісті жылдамдығын қамтамасыз етуі керек. Бұл жайында Ішкі істер министрінің орынбасары Игорь Лепеха жолдағы қауіпсіздік саласында жаңа технологияларды пайдалану тақырыбындағы форумда айтты. Өздеріңізге мәлім, бұған дейін мәжіліс депутаттарының бастамасымен Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне жол жүрісін ұйымдастыру мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасы қабылданғанды. Әрі қалаларда электросамокаттарға сұраныс артып тұр, оны жалға алуда соншалықты қалтаны қақпайды. Қаланың кез келген жеріне тез арада жету үшін электросамокаттар таптырмайтын көлік. Бүгінде бұл көлікті мектеп жасына, баладан бастап үлкендерге дейін қолданады. Алайда бұл көлік түрінен қауіпте жоқ емес. Сол себепті депутаттар бастамашы болған арнайы заң бойынша енді осы электросамокаттарды пайдалану реттелетін болды. Жаңа ережеге сай электросамокаттарды 18 жасқа толғандар ғана пайдалана алады. Жолды оң жағымен ғана жүруге рұқсат бар. Ал жоғары жылдамдықта тек велосипед жолдарында ғана жүре алады. Шеринговые компании, вот этот вопрос по обеспечению скорости на тротуарах. То есть мы ставим... Бұл компаниялар жылдамдықты қадағалау техникалық тұрғыда реттелетінін сендіріп отыр. Егер самокат саябақ аумағына жақындаған кезде, оның жылдамдығы автоматты түрде бәсеңдейді. Алайда біз осы салада басқа да құрылғылар жекелей бақылағаны дұрыс деп санаймыз. Сондықтан сала мамандарынан цифрлық бағытта қосымша ұсыныстар күтіп отырмыз. Мәжілісте қабылданған құжат аясында электр самокаттар тротуарда және жаяу жүргіншілер жолағында жүре алады. Дегенмен олардың жылдамдығы сағатына 6 километрден аспауы тиіс. Онымен қоса электросамокаттарды тізгіндегендердің арнайы бас киімі болу керек. Жолда шлем кимеген электросамокат жүргізушілеріне айыппұл салынады. Қараңғы уақытта самокат жүргізушісі жарық беретін киімде болған жөн. Жүргізуші куәлігісіз самокатты басқара алмайды. Самокаттарда номер жоқ, бірақ самокатты жалға беретін фирмаларда сол самокаттардың GPS координатасы бар. Және де біз сол самокатты мысалы камераға түсірсек, бізде де сол координата болады, сол жүйе арқылы біз оның кім болғанын анықтай аламыз. Мамандар мегаполис қалалары үшін электросамокаттар қажет деп санайды. Ендігі мәселе мұндай көліктердің жүретін жолын реттеу керек. Ең бастысы самокат үлкен мегаполистарға өте керек. Әрине оларды ұқыптап жүргізу үшін бір правилары керек. Өйткені электросамокат жаңа ғана пайда болған. Мысалы, сол үшін заң шыққанан кейін мегаполис өз проблемасын көріп, мысалы, трафик проблемасын әр қайсы өз ара шешім қабылдайды. Ішкі істер министрлігінің дерегінше өткен жылы электросамокаттардың қатысуымен 41 жол көлік оқиғасы орын алды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Батыс Қазақстан облысының әкімі Нариман Төреғалиев Орал әуежайының кімге тиесілі екенін айтты. Ал өңірде киіктердің көбеюіне қатысты әзірге нақты шешім жоқ дейді әкім. Себебі киік санын реттеуге заңдық негіз жоқ. Әкім Төреғалиев киіктердің етін сатып, мүйізін кәдеге жарату мәселесі де шешімін таппағанын айтады. Астанаға ат басын тіреген Батыс Қазақстан облысының әкімі Нариман Төреғалиев облыстың әлеуметтік экономикалық даму барысы жайында баяндаған еді. Елордаға арнайы келіп баспасөз мәслихатын өткізіп, Батыс Қазақстан облысының әлеуметтік экономикалық даму барысын баяндаған әкім Нариман Төреғалиев өзі басшылық етіп жатқан уақыттан бергі жұмыстарын тізіп шықты. Дегенмен тілшілерді Орал әуежайының тағдыры өңірді жайлап кеткен ақбөкендер мәселесі алаңдатты. Әуежайдың жөндеу жұмысына жұмсалған 6,6 миллиард теңге мемлекетке қайтарыла ма? Орал әуежайы кімге тиесілі деген сауалдар қойылған еді. Нариман Төреғалиев әуежай акцияларының 49% ресейлік Ретранс акционерлік қоғамы компаниясына тиесілі екенін, ал акциялардың бақылау пакеті облыс әкімдігінің қолында екенін айтып жұбатты. Сіздер 6 миллиард 600 миллион теңгені қашан қайтарасыздар? Бізге нақты уақытын айтыңыздар, мерзімін айтыңыздар деп отырмыз. Егер қайтармаған жағдайда, ол біздің жаңа терминал біздің меншігімізде қала береді. Оған ешқандай алаңдаушылық жоқ.
қайтарған жағдайда біз ол ақшаны алып басқа өзіміздің жаңа қажеттіліктерге облыстың жұмсайтын боламыз. Сондықтан да осы мәселені біз олардың алдына сіз көтергенде біз де көтеріп қойып отырмыз. Бұл біріншіден біздің облысымыздың жаңағы мүддесі, екіншіден халықтың жаңағы сапалы халықтың сапалы қызмет алуына қолайлы жағдай жасау үшін қажет нәрселер. Әкім ұлтты қауіпсіздікке қатер төнген жағдайда нысанды уақытша басқару мемлекет меншігіне өтетінін де айтып қалды. Отандық бақтағы ақпаратқа сәйкес Орал аэропорт холдинг жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің үш қожайыны бар. Оның екеуі қазақстандық, біреуі ресейлік инвестор. Ресейлік қожайын 49%-на, ал қазақстандықтар 51%-на ие болып отыр. Өңірдегі тағы бір проблема ақбөкендердің популяциясы. Экологтардың мәліметінше Қазақстанда киік саны 1,9 миллионнан асты, ал оның басым бөлігі Батыс Қазақстан облысын мекендейді. Киелі киіктердің көбеюі жағымды дерек болғанымен жергілікті шаруалар бұдан зардап шегуде. Киіктер егіс алқаптарын таптап кетіп жатыр деп дабыл қағып әкімдік пен үкіметтен қандай да бір шешім қабылдауды сұраған-ды. Өткен жылдары киік санын реттеу мәселесі қолға алынып бастап еді. Тіпті оны атуға рұқсат беру мәселесі де қозғалған болатын. Бірақ бұл сұрақ әзірге ашық түрінде қалды. Мамандар киіктің етін экспорттап, мүйізін кәдеге жаратуды да ұсынған болатын. Бірақ облыс әкімі бұл мәселеге әлі күнге дейін рұқсат берілмегенін айтады. Яғни нақты шешім жоқ. Комиссия отырыстарында өздерінің барғаннан кейін мынау не көрді, қандай шешімдер қабылдайтын сол комиссияда айтады. Яғни олар нақты бізге бір жаңағы ұсыныстарды беретін болады. Онсыз біз қазір өзіміз шетелге сата алмаймыз, шетелге шығара алмаймыз. Яғни ол рұқсат жоқ оған заң аясында. Шешім қашан қабылдану мүмкін? Айта аласыз ба болжаммен? Шешім жаңа да айттым мен. Қашан қабылданатын біз айта алмаймыз. Жаңа келген эксперттер ертең комиссия отырысында өздерінің 2 жылда бір рет комиссия болады деп, сол отырыстарында бізге нақты ұсыныс айтатын болады. Төреғалиевтің айтуынша, Қазақстан CITES халықаралық конвенциясының мүшесі болғандықтан ақбөкендердің санын реттеуге құқығымыз жоқ. Дүние жүзінде киіктердің 95%-ы Қазақстанда. Сарапшыларымыз күзде Ташкентке барып, халықаралық мәселелерді талқылайды. Бізге күту керек, деді әкім. Әселім Қалкен, Ахмедияр Әлиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Еуразиялық экономикалық одақ аясындағы интеграция ең алдымен экономикалық сипатқа ие, деді қазақ басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Мәскеуде өткен көп полярлы әлемдегі Еуразиялық интеграция атты Еуразиялық экономикалық форумында мәлімдеме жасаған еді. Ақорданың хабарлауынша айтулы жиынға Қазақстан президентімен қатар Ресей президенті Владимир Путин, Беларусь президенті Александр Лукашенко, Қырғызстан президенті Садыр Жапаров қатысты. Ал Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпин бейне байланыс арқылы қатысты. Мәскеуде өткен айтулы жиында қазақ басшысы Еуразиялық экономикалық одаққа қосылудағы мақсат осы ұйымға мүшелердің экономикасын дамыту және халықтарының әл-ауқатын жақсарту екенін айтты. Сондықтан экономикалық интеграцияның жетістігі стратегиялар, келісімдер және шешімдердің санымен емес, керісінше жаңа өндірістер, технологиялар және жұмыс орындарымен бағаланады. Біз үшін 2015 жылғы шартта көрсетілгендей Еуразиялық экономикалық одақ аясындағы интеграция ең алдымен экономикалық сипатқа ие, деді Тоқаев. Для нас интеграция в рамках Евразийского экономического союза прежде всего носит экономический характер, как это зафиксировано в договоре 2015 года. Любые другие сферы, которые упоминаются в стратегии, безусловно, имеют право на существование, но их нужно рассматривать через призму экономики прежде всего. Еще раз хочу подчеркнуть, что Казахстан абсолютно привержен интеграции именно на основе договора от 2015 года. То есть реализация четырех свобод и базовых принципов, таких как недискриминационный доступ к инфраструктуре, справедливая конкуренция, равноправие и учет национальных интересов. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан ТМД ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымы аясында, сондай-ақ екі жақты ынтымақтастық шеңберінде жақын серіктестермен әлеуметтік, мәдени, гуманитарлық ынтымақтастықты дамытуға дайын екенін айтты, деп хабарлайды Ақорда. Сонымен қатар Қазақстан президентінің Ресей мен Белоруссияға қаратып айтқан сөзі әлеуметтік желіде қызу талқыланып жатыр. Тоқаев Еуразиялық экономикалық одақ аясында екі ел бір мемлекет, іспеттес одақтас мемлекеттер барын айтты. Есть еще один деликатный момент, так сказать, концептуальная реальность, которая или специфика, которую нам нужно учитывать. Это наличие в рамках Евразийского экономического союза союзного государства в лице Белоруссии и России. Концептуальная идеологическая основа этого союза достаточно серьезная. Это взаимное признание исторической общности белорусского и русского народов.
признание культурной, языковой, религиозной идентичности, то есть признание наличия одного народа. Один народ, одно государство. У нас есть в Евразийском экономическом союзе союзное государство. То есть в мировой политической истории создан уникальный прецедент или феномен, как хотите, создание государства по формуле «две страны, одно государство» с единым политическим, юридическим, военным, экономическим, валютным, культурным, гуманитарным пространством, с единым союзным правительством, с единым союзным парламентом, ну, я извиняюсь, и даже ядерное оружие одно на двоих сейчас. Әлеуметтік желеде Еуразиялық экономикалық одаққа мүше елдер арасында мүмкіндік бәріне тең болуы керек. Бір ғана елдің пайдасына жағдай жасалмау қажет деген пікірлер жазылды. Әселім Қалкен, Ахмет Әлиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Астанадан президенттің телерадио кешенінің қолдауымен. Талдықорғанда QNET қаржы пирамидасын ұйымдастырудың фактісі анықталды. Бұл туралы қаржылық мониторинг агенттігі хабарлады. Пирамиданы құрып, оны басқарды деген күдікке ілінген азаматқа қатысты сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр. 2018-2020 жылдары аралығында алаяқтардың торына 231 адам түсіп, жалпы сомасы 220 миллион теңгеден астам жеке қаражатын салғаны анықталды. Сот күдіктіге қатысты қамау түріндегі бұлтартпау шарасына санкция берді. Сотқа дейінгі тергеу жалғасуда қылмыстық процесті кодекстің 201-ші бабына сәйкес өзге мәліметтер жария етілуге жатпайды. Қазақстан Республикасы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Марат Қарабаев Батыс Қазақстан облысына жұмыс сапары барысында тұрғындармен кездесіп, сұрақтарына жауап берді. Батыс Қазақстан облысы қоғамдық кеңес төрағасы, облыстық мәслихат депутаты Ербол Салықов республикалық маңызы бар Өнеге Бейсен Сайқын бағытындағы жол құрылысына қатысты сауал қойды. Аталмыш бағыттағы жол құрылысы қашан аяқталады? Толығырақ алдағы сюжетте. Шалғайда орналасқан Бөкейорда сауданын облыс орталығымен байланыстыратын аталмыш бағыттағы жол құрылысы бұл бітетін туралы облыс мамандары берген ақпарат бойынша осыған дейін хабар таратқан еді. Аталмыш мәселені биылғы жылы аяқтауға қол ұшын беруді сұраған депутат жол құрылысына қатысты екінші сауалында қойды. Енді осы жол салынып отқан кезде сол хан ордасы жолдың жанында 21 шақырым жерде тұр жанында. Енді сол жобасы жобалық сметалық құжат уақыты өтіп кеткен. Ал енді менің сізден сұрағым жалпы осы өңір тұрғындарының атынан осыған биыл жобаның жасалып, осы әлеуетті жұмыс жүріп жатқан кезде, мынау енді асфальт жасайтын зауыттар тұрған кезде, мердігерлер неге сол үлкен трассада жол істеп жатқан кезде осы хан ордасын 21 шақырым жерді биыл жол жобасын бітіріп, жасаттырып, қостыруға көмектессеңіз. Осыған орай жауап берген министр үкімет тарапынан жол құрылысына жергілікті қаржы беріліп отырғанын жеткізді. Айталық өткен жылы Батыс Қазақстан облысында осы мақсатқа 42 миллиард теңге қаралса, биыл 50%-ға көбейіп 66 миллиард теңгеге жетті. Соның ішінде Қазталов Өнеге Бейсен жолы құрылысына 30 миллиард теңге қаражат бөлінген. Мұндай көлемдегі қаржы бұрын соңды қаралған емес. Біз қаражатты бөлдік. Мысалы, биылдың өзінде осы ерте мен барып көретін Федоровқа, подсыпнен Федоровқа 8 миллиард ақша бөлдік. Ана екі жолға, жаңа Қазталовқа, Жәнібекпен, одан соң екінші жаңа Өнеге Сайқынға, Бейсен Сайқынға 30 миллиард бөлдік. Онда ақша бөлінген емес. Сондықтан жеткізетінім, үкімет тарапынан қаражат бөлінді. Ары қарай оның уақытылы тиімді орындалуын бірге қадағалайық. Еске сала кетсек, бұдан бұрын Бөкейордасы мен Жәнібек бағытындағы жол құрылысын осы жылдың соңына дейін аяқтау көзделген хабарлаған едік. Айнұр Төлеуғалиқызы, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ТДК Қыркүйек телеарнасы. 24 мамыр күні Ақсай қаласының полиция инспекторы есірткіге еліккен күйде ойын алаңында балаларды бақылаған күдіктіні ұстады. Оның бұл оғаш қылығы әлеуметтік желілерде тарады. Оқиға орнында қолға түскен 1978 жылы туған азаматтан пышақ тәркіленген. Медициналық сараптама қорытындысы бойынша тұрғынның есірткіге тәуелділігі анықталып, уақытша бір тәулікке бейімдеу орталығына жеткізілген. Алайда айыпталушы бостандыққа шыққаннан кейін келесі 10-ші шағын ауданда бұл әрекетін қайталаған. Атаған факты бойынша бөл аудандық полиция бөлімінде Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 24-ші бабының 1-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Қазіргі уақытта тергеу амалдары жүргізілуде.
25 мамыр күні сағат 8:00 шамасында Оралдағы Әбдіров және Январцев көшелерінің қиылысында екі автокөліктің қатысымен жол көлік апаты орын алды. Рено Логан маркалы көліктің жүргізушісі Приора маркалы темір тұлпарға жол бермеген. Салдарынан Приора жақын маңдағы тұрғын үйге соқтығысып, жүргізуші дәрігерлердің көмегіне жүгінді. Сондай-ақ ауруханаға Рено Логанның салонында болған кәмелет жасына толмаған бала жеткізілді. Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті баспасөз қызметі хабарлағандай, жол қауіпсіздігі ережесін бұзған 2003 жылға жүргізушіге қатысты Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 610 бабы бойынша әкімшілік хаттама толтырылды. Жолапат салдарынан Приора маркалы автокөлігінің жүргізушісі мен Рено Логан автокөлігінің 8 жасар кәмелетке толмаған бала ауруханаға жеткізілді. Тиісті сараптамалар тағайындалды. Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті барлық жүргізушілер мен жолаушыларға жаяу жүргіншілерге жолда абай болып, жол ережелерін қатаң сақтау қажеттігін ескертеді. Батыс Қазақстан облысында азық-түлік бағасын тұрақтандыру мақсатында кешенді іс-шаралар жалғасуда. Өңірде 19 әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының қарақұмық, күріш, тұз және қанттан басқа 15 позиция өндіріледі. Сиыр еті, ұн, макарон өнімдері, күнбағыс майы, тауық жұмыртқасы, құс еті, картоп, сәбіз бен егер жеткілікті мөлшерде облыс тұрғындарымен қамтамасыз етілсе, кейбір тауарлармен, соның ішінде сүт өнімдерімен қамтылу көрсеткіші тек 20-25% құрайды. Бұл 75-80% сүт өнімдері сырттан алып келінетініне дәлел. Осы орайда азық-түлік бағасын тұрақтандыру бағытында өңірде қандай шаралар атқарылуда? Толығырақ алдағы сюжетте. Аймақта әлеуметтік маңызы бар азық-түлік өнімдерінің бағасын тұрақтандыру бойынша жүйелі жұмыс жүргізілуде. Ірі сауда желілеріне айналым тетігі бойынша несиелер беріледі, оның негізінде ауыл шаруашылығы жәрмеңкелері өткізіледі. Өңірлердің шаруалармен шарттар жасалды. Азық-түлік тауарларына баға белгілеуде делдалдық схемаларды тергеу жөніндегі өңірлік комиссия жұмыс істейді. Үй жанындағы дүкендердің баға үстемесін сақтау бойынша мобильді мониторинг топтар қызмет етуде. Аталған іс-шаралар әлеуметтік маңызы бар азық-түлік өнімдерінің бағасын тұрақтандыруға мүмкіндік береді. Егер супермаркет желілері бәрі ашық болса, ол электрондық шот фактуралар бойынша тауар қандай бағамен сатып алынған және қандай үстеме ақы қосылған қадағалай аласыз. Ал базарлар мен үй маңындағы дүкендерде проблемалар бар. Ата кетсек, тиісті құжаттардың кейбір жерлерде болмауына байланысты көптеген жағдайда тауарлардың қандай бағамен сатып алынған және қанша пайыз үстеме ақы қосылған тексеру қиындыққа соғып отыр. Көкөністер бағасының өсуі маусым аралық кезеңмен байланысты. Өйткені облысымыздың көкөніс қоймаларында былтырғы егістен жиналған өнім таусылып, қазіргі таңда биылғы жаңа піскен көкөністер еліміздің оңтүстік өңірлерінен, сонымен қатар Өзбекстан, Ресей сынды сырт мемлекеттерден әкелініп жатыр. Облысымызға жалпы көлемде қазіргі таңда 28 тонна картоп қосымша сатып алған, 40 тонна картоп сатып алған болатын, 5 тонна сәбіз, 40 тонна пияз және 10 тонна қырыққабат сатып алған болатын. Батыс Қазақстан облысы тұрақтандыру қорында 60 тонна қарақұмық жармасы, 60 тонна күріш, 20 тонна пиязды тікелей сатып алу жүзеге асырылды. Бұл тауарлар Орал қаласының сауда желілерінде және аудан әкімдіктері бекіткен жергілікті оператор дүкендерде арзан бағаға сатылуда. Күріш және қант сияқты өнімдермен біз өзімізде өңірімізде өндірілмейтіндіктен сырттан әкелетін тауарға тәуелдіміз. Сондай-ақ осы өзімізді қамтамасыз ете алмайтын тауарлар өнімдермен бүгінгі таңда осы бағыттағы өндірісті ұлғайту, кеңейту мақсатында 2026 жылға дейінгі өзіміздің осы жүзеге асыратын инвестициялық жобалар пулы қалыптасты. Бүгінгі таңда осы жалпы сомасы 113 миллиардты құрайтын 45 осы инвест жобамыз бар. Осы инвест жобаларымызды тиісті деңгейде жүзеге асырған жағдайда жаңа жоғарыда өзімізді қамтамасыз ете алмайтын өнімдермен қамтамасыз ету пайызын едәуір жоғарылататын боламыз. Бүгінгі күні қоймаларда 25 тонна картоп, 1,6 тонна сәбіз, 22 тонна пияз және 4 тонна қырыққабат бар. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Оралдағы Заршаған кентінде қоқыс полигоны өртеніп жатыр. Қызыл жалында өрт сөндірушілер әлі құрықтаған жоқ. Қалалық төтенше жағдайлар басқармасы мамандарының айтуынша тұрғын үйлерден 15 шақырым қашықтықта орналасқан полигонда бір күннен бері 1 гектардай аумақта қоқыс жанды. ICM Recycling жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне тиесілі полигонның жалпы ауданы 33 гектар. Аталмыш жауапкершілігі шектеулі серіктестік күшімен жанып жатқан жер сазбен көмілуде. Қала аумағында түтін иісі байқалмайды, зардап шеккендер жоқ. Өрт қауіпті маусымы басталғалы бері Орал қаласының аумағында екі жалын тіркелген.
Жайық Тазағала жауапкерлік шектеулі серіктестігінен 14 бірлік техника, жергілікті атқарушы органнан 27 техника, сонымен қатар ICM Reselling жауапкерлік шектеулі серіктестігінен 9 бірлік техника жұмылдырылды. Қазіргі уақытта жанудың аумағы 1 гектарды құрайды. Қазіргі уақытта барлық техникалар топырақ төгу жұмысына жұмылдырылды. Аядай балалар ойын алаңы, тар көше, сапасыз құрылыс, бірлік көшесі 17-ші үйдің тұрғындары осындай шағыммен арнамызға мұңын шақты. Олар баспана жанынан салынған автокөлік жуу орталығының жұмысына наразылығын жеткізуден шаршаған. Ол аздай баскетбол алаңының іргесінен кәріз жүйесі қазылып жатыр. Баспана иелері жеке бизнес нысаны мен коммуналдық желінің тұрғын үй жанына шоғырланғанына қарсы. Бірақ олардың талабын естір құлақ жоқ. Сашыған кентіндегі бірлік көшесі 17-ші үй қалалық әкімдіктің баспанаға мұқтаждар есебіне алынған отбасылар үшін салынған. Көпбалалы жанұя, мүмкіндігі шектеулі және ата-ана қамқорлығынсыз қалған жандарға беріліпті. Баспаналы болған тұрғындар енді туындаған қиындықпен күресіп әлек. Көп қабатты үйдің әр подъездінде жүздеген балалар. Балалар ойын алаңы тарлық етеді. Жығылғанға жұдырық деген осы шығар. Жаз маусымы басталмай жатып, баскетбол алаңының қасынан кәрі жүйесі қазылып жатыр. Үзіліссіз қызмет ұсынатын автокөлік жуу орталығының ұшуынан шаршаған отбасылар қолқаны қабатын еспен демалатын болдық деп налыйды. Біздің болашағымыз балдар, мұна сасық тиіскеп жүреме? Әлде сасық тиіскеп елін қорғай алмайтын, жерін қорғай алмайтын, әл жуаз, ауру бала тәрбиелеп өсіреміз бе? Осыған кім қарайды, кім көмектеседі? Біздерге көмектесі көріңдер. Бізге сасық мына жақтан келеді, енді мына жерден канализациядан келеді. Сонда как мы дышим? Өздері сондай жағдайы жоқ отбасыларға берілген үйдің жанынан бардақты толтырып салып атыр. Одан да бізге мына социальный деген супермаркет неге салып бермейді? Есе жағдайлары жетіп жатырса. Зашыған кентінің әкімдігі бұл жағдай даурығатын мәселе емес деп түсіндірді. Құрылыстың техникалық ерекшеліктеріне сәйкес, батыс су арнасы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мекемесінен рұқсат қағаз болса, жеке тұрғын үйлерге кедергісін тигізбейтін көрінеді. Құрылыс аяқталған бойда шұңқырлар қайта жабылып, қауіпсіздік шаралары назарға алынатын болады, дейді Зашыған әкімдігінің өкілі. Улица Бірлік 15. Бірлік көшесі 15 мекен жайындағы бизнес нысан мен ойын алаңының қасындағы қазба жұмыстар жауапты мекемелердің келісімімен жасалып жатыр. Яғни батыс су арнасы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі хабардар. Ол жерден кәріз құбырлары ғана жүргізіледі. Ол Орал-Саратов тас жолындағы негізгі кәріз жүйесіне қосылып, жақын маңдағы баспана иелері немесе балалардың өміріне зиян тигізбейді. Ал өзге сұрақтармен қалалық архитектура бөліміне жолығуға болатынын тұрғындардың қаперіне салғымыз келеді. Шынында көп қабатты үйдің иелерін мазалап отырған мәселе көп. Әлі күнге дейін мемлекеттік балабақшаға қол жеткізе алмай келеді. Баспана маңында арнайы автотұрақ жоқ. Автокөлік иелері көшенің тарлығына қарамастан жақын маңға жолға қоюға мәжбүр. Зашығандықтар әкімдік өкілдері жағдаймен танысып, мәселенің шешімін бірлесіп шешер деген үмітте. Оң шешімін таппаған жағдайда өз бетімізбен әрекетке көшеміз деп бекініп отыр. Айым Сүлменова, Эльмира Рахмешова, Виктор Прутков, Аймұрат Жақпар, ТДК 42 телеарнасы. Маңғыстауда асыл тұқымды бәйге аттарын баптап отырған атбегілерге мемлекеттік қолдау қажет. Көпшілігі адай жылқысын ұстайды. Жем шөбіне айына 50 мың теңге жұмсалады. Ал бекітілген субсидия көлемі 20 мың теңгеден аспайды. Оның үстінде биылға бөлінген қаржыны осы күнге дейін ала алмапты. Себебі мемлекеттік сатып алу конкурсы әлі жүріп жатыр. Өңірдегі әріптесім жалғастырсын. Біздің жерімізге бейімделген далада жүре береді. Мына теңізден де бар, су ішкен кездері бар ғой енді. Маңғыстаулық атбегі әлеке бөлек, адай тұқымды 4 жыл құстап отыр. Көкжендет деп аталатын сайгүлігі биыл республикалық ұлы дала жорығы жарысының іріктеу кезеңінен өтті. Ал былтыр 1200 шақырымдық шабыста топ жарған атышулы көкмойнақ командасында Дәуқара атты тұлпары қатысқан. Осы аттың жалын тартып келе, осының үстінде келеді. Шаруа қожалықтарының бәріне үкіметтен қолдау болса, осы аттарды өндіретіндей, будандастырып, осы асылдандыратындай мүмкіншілік болса, нұрсыздандыру болар еді. Адай жылқысын қанша жылдан бері үлкен ағаларымыз, азаматтар жұмыстанып жатыр да, бірақ әлі өзінің деңгейінде тұқымдық құжатын алған жоқ қой. Мемлекет басшысы бұған дейін Маңғыстауға сапарында шөлге шыдамды, алыс жолға төзімді. Қазақ адай жылқысын әлемге таныту арқылы брендке айналдыру керектігін айтқан еді. Адай жылқысын ғылыми түрде асыл тұқымды мал ретінде танып көбейту үшін үкіметке тиісті жұмыстарды жедел қолға алу тапсырылған болатын. Алайда ол келер жылға қалған сыңайлы.
енді біздер өзіміз жоғары жаққа ұсынысты бердік. Бұл енді 2024 жылдан бастап қаралат деп бізге ауыл шаруашылығы министрлігі айтып отыр. Бұл жерде асыл тұқымды адай жылқысы атағын алуға біріншіден. Екіншіден субсидия болғанда қазір тек қана олардың жем шөптеріне ғана субсидиялап отырмын. 20 мыңнан ғылыми дәлелденіп сондай өзінің сертификатын алатын болса, ары қарай оны субсидиялау жолдары да ашылады. Түпқараған ауданы Сайын Шапағатов елді мекенінде адай жылқысын баптап отырған 21 атбегі бар. Бұған дейін әр жерде дайындық өткізіп келген азаматтарға биыл ауыл іргесінен 2,5 шақырымдық жер телімі беріліпті. Атбегілердің ендігі тілегі субсидия көлемін көбейтіп берсе екен дейді. Жасұлан Мұхан, Мұхали Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 үшін Маңғыстау облысынан. Менің елім деп аталатын жалпыұлттық 10-шы мотошеруге қатысушылар Маңғыстау облысы Ақтау қаласынан жолға шықты. Олар еліміздің барлық өңірін аралап шығуды жоспарлаған. Мотожорық бір күн бір қала деген жоспарларын бекітіп алған. Яғни олар әр күн сайын бір қаладан екінші қалаға жетуді көздейді. Жорықшыларды шығарып салуға қатысқан өңірдегі әріптесім Жасұлан Мұқан тарқатсын. Келген сәттілік жолда аман-есен барлық өңірлерге соғып біздің өзіміздің облысқа аман-есен жетулеріңізге шын жүректен тілектеспіз. Ақтау қаласынан бастау алған менің елім деп аталатын жалпыұлттық мотошеру осымен 10 рет ұйымдастырылып отыр. Мотоклубтың мәліметінше олар 9 жылда 100 мың шақырымды артта қалдырып, 180 күнді сапарда өткізген. Ол уақытта Қазақстанның жартысын айналып өтсе, бұл жолы барлық 17 облысты 15 маусымға дейін жүріп өтуді жоспарлапты. Дорогах были проблемы там, где-то ломались. Я осыған дейін жіберілген қателіктерді ескеріп, жолға тыңғылықты дайындалып шықтық. Сәтін салса, еліміздің барлық өңірін аралап шыққымыз келіп отыр. Арамызда 66 жастағы қатысушы да бар. Ол осыған дейінгі барлық мотошеруден қалыс қалған емес. Жалпы мақсатымыз өңірлерді аралау, Маңғыстаудағы керемет жерлерді насихаттау, туризм саласын дамыту. Жолға қосалқы жанар-жағармай, азық-түлік, мототұлпарларымыздың қосалқы бөлшектерін алып шықтық. Шараға қатысушылар 5 мототұлпар және 1 дана автокөлікті жолға сақадай сай етіп дайындапты. Ұйымдастырушылардың айтуынша, жорыққа әр қаладан қосылатындар да бар екен. Мы развиваем автомотокультуру. Мотоклубқа жастарды тартқымыз келеді. Келешек ұрпақ елімізді аралап көрсекен дейміз. Бізді қолдап жатқан облыстық спорт басқармасына және қала тұрғындарына алғыс айтамыз. Мотожорықтың барысы бейне жазбаға жазылып отырады. Мотоклуб ұжымы алдағы уақытта шеру жайында деректі фильм жасауды көздеп отыр. Айта кетейік, мотоклубқа облыстық спорт басқармасы 2,5 миллион теңгеден астам қаржылай қолдау білдірген. Жасұлан Мұқан, Мұқағали Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 үшін Маңғыстау облысынан. Осы сәтке дейін келіп түскен ақпараттар легі осындай. Осы және өзге де ақпараттарды tdk42.kz немесе әлеуметтік желілерден біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болыңыз. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Молл сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан.